Саламатсыздар құрметті оқушылар, менің дауысым естіліп тұрған шығар барлықтарыңызға, иә? Естілмей жатса чатқа или қосылып айтсаңыздар, дауысым естілмей тұрса. Бүгінгі сабағымызды бастайық сіздермен бірге. Менің аты жөнім Нұрболат Әутеев, Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің төтенше жағдайлардың алдын алу басқармасының инженері болып қызмет атқарамын. Яғни жер сілкінісімен айналысатын мамандардың бірімін. Қазіргі сендермен өтетін тақырыбымыз жер сілкіністері және жер сілкіністері кезіндегі іс-қимылдар. Және сендер жер сілкінісі кезінде не істеулерің керек, жер сілкінісінен кейін не істеулерің керек, сол туралы сендермен түсіндіру жұмыстарын жүргізетін боламын. Және сендерге айтарым, сабақты қырағылықпен тыңдап алыңдар, сұрақтарың болып жатса сабақтың соңында сұрақ қоюларыңа болады. Сұрақтарыңды жазып отырыңдар, немесе мұғалімдеріңе айтыңдар. Сұрақ қоюларыңа болады. Қазір мен сендерге презентация көрсетем. Яғни жер сілкінісі кезіндегі жер сілкіністері және оның алдын алу шаралары. Барлықтарыңызға көрініп тұр ғой? Көрінбесе жазыңыздар. Не, бүгінгі сабағымыздың жоспары. Жер сілкінісі туралы түсінік, республика және облыс аумағындағы жер сілкінісі туралы ақпараттар, жер сілкінісін өлшейтін балдық көрсеткіштер, және жер сілкінісі кезіндегі іс-әрекеттер, және сендермен, яғни тыңдармандармен кері байланыс бүгінгі сабағымыздың жоспары. Яғни жер сілкінісі дегеніміз не? Тоқтала кетсек, барлықтарыңа көрініп тұр ғой. Жер сілкінісі бұл жер астындағы дүмпулерден пайда болған жер бетінің тербелуі болып табылады. Жер сілкінісі кенеттен пайда болады және қас қағым сәтте өте шығады бұл жер сілкінісі. Жер сілкінісі кезінде үйлер, жолдар, кез келген бір объектлер, көпірлер, тағы да басқа мысалы канализациялық, электр беру жүйесі барлығы қирайды бұл жер сілкінісі кезінде. Яғни сендер қазір көрген, көз алдарыңда жүрген мысалы көпірлер, биік-биік ғимараттар жер сілкінісі кезінде барлығы қирауы мүмкін. Және жер сілкінісінің тоқтайтын болсақ төрт түрі болады. Бұл тектоникалық жер сілкіністері, жанартаулық, опырылма, техногендік жер сілкіністері. Тектоникалық жер сілкіністері бұл жер қабаты мен литосфераның қозғалысына пайда болады. Яғни жер астындағы литосфералық тақталар дейміз. Сендер мүмкін араларыңда география сабағын оқып жатқан 7-8 класстың оқушылары болса түсінуі мүмкін. Бұл жер астындағы литосфералардың соқтығысуына пайда болады тектоникалық жер сілкіністері. Және жанартаулық жер сілкінісі. Жанартаулық жер сілкінісі бұл жанартаулардың атқылауынан, жанартаулардың қозғалуынан пайда болады, яғни лавалардың атқылауынан пайда болады. Және бұндай жанартаулық жер сілкінісі біздің республика аймағында кездеспейді. Бұл мысалы айтатын болсақ, Жаңа Зеландия, Япония мемлекеттерінде, Оңтүстік Америка мемлекеттерінде кездесуі мүмкін, яғни Шығыс Азия мемлекеттерінде. Одан кейінгі опырылма жер сілкіністері жердің опырылуынан, қопарылуынан пайда болады. Мен тоқшылар кешірім өтінем, бізде техникалық ошибкалар болып қалды. Қазір мен сіздерге жалғастырайын. Яғни сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыз, дайындап отырыңыздар. Ары қарата жалғастырайық, жа тоқтаған жерімізден. Яғни әлемдік тәжірибеге сүйенетін болсақ, қазір әлем халқының, яғни жер планетасының 60%-ға жуығы осы жер сілкінісіне түскен. Барлықтарыңызға көрініп тұр ғой, иә, менің презентациям? Көрінбесе өтінемін, чатқа жазсаңыздар. 60%-ға жуығы осы жер сілкінісіне түскен. Яғни жер сілкінісі бұл өрт, эпидемия сияқты қауіпті құбылыстардың бірі болып есептеледі. Яғни кең спектр тудыратын, кең резонанс тудыратын төтенше жағдайлардың бірі. Не, көз алдарыңызда Қазақстан Республикасы аумағындағы сейсмикалық қауіпті облыстар. Яғни біздің көріп тұрғандарыңыздай Шығыс Қазақстан облысы, Алматы облысы, Жамбыл облысы, Түркістан, Қызылорда, Маңғыстау облыстары. Яғни біздің Шығыс Қазақстан мен Алматы облысы өте таулы аймақ болғандықтан сейсмикалық қауіпті облыстарға жатады. Ал мына Маңғыстау облысы, бағана мен сіздермен айтып кеткендей,
мұнайды газды жер астынан қазып алғандықтан жердің асты бос қалып көріп жатыр. Сондықтан бұл техногендік жер сілкіністері қауіпті аймақтарына жатады. Міне біздің Шығыс Қазақстан облысына тоқталатын болсақ, біздің облыста екі қаламыз, тоғыз ауданымыз, яғни көз алдарыңызда тұрған аудандар, қалалар барлығы сейсмикалық қауіпті өңірлер болып табылады. Және біздің аумағымызда, облыс аумағында 75 сейсмикалық қауіпті елді мекендер орналасқан. Және сендермен тоқталып өтейік, жер сілкінісін қалай есептейді және қалай оның яғни жалпақ тілмен айтқанда күшін біледі. 1964 жылы орыс швед сейсмологтары, яғни ғалымдары жер сілкінісін өлшейтін, күшін өлшейтін МСК 64 шкаласын ойлап тапты. Бұл жер сілкінісінде уақытындағы жер бетінің тербелісінің қанша болғанын есептейтін аспаптар. Яғни жаңа мен айтып кеткен МСК 64 шкаласы 12 балмен есептеледі, яғни жер сілкінісі 12 балмен есептеледі. Солардың балдық көрсеткіштеріне тоқталатын болсақ сендермен бірге. Не көріп тұрғандарыңдай, бір балдық, бірден екі, үш балдық жер сілкіністері бұл әлсіз жер сілкіністер болып есептеледі. Бір балда жалпы адамдар сезбейді бұл бір балдық жер сілкінісін. Бұл қандай да бір сейсмикалық аспаптар болады, солар сезуі мүмкін. Екі балдық өте әлсіз, бұл тыныштықта тұрған адамдар ғана сезуі мүмкін. Яғни сендер қаланың ішінде жүрсеңдер, онда сезбеулерің мүмкін. Және үш балдық, бұл тұрғындардың біразына ғана сезілуі мүмкін. Және төрт балдық жер сілкінісінде көріп тұрғандарыңдай, төрт балдық жер сілкінісінде үйдің ішіндегі ыдыс аяқтар, есіктер шиқылдайды, ыдыстар сына бастайды, адамдардың көбіне сезіледі. Ал бес балдық жер сілкінісінде фотодан көріп тұрғандарыңдай, терезелердің іш тынауы пайда болады, ғимараттардың барлық және ашық жерде адамдарға сезіледі, және жиһаздардың тербелуі болуы мүмкін. Және алты балдық жер сілкінісі. Біздің аумағымызда қазір алты балдық жер сілкінісі болуы мүмкін. Бұл Шемонайха ауданы. Шемонайха ауданында, мысалы қазір бар ма бізде Шемонайха'дан қосылып отырғандар тыңдаса болады. Бұндай алты балдық жер сілкінісі кезінде ыдыс аяқтар шағылады, кітаптар құлай бастайды, үйдің ішінде жиналып тұрған үйдің ішінде сыланған заттар құлауы мүмкін. Және жеті балдық жер сілкінісі. Бұл Өскемен, Риддер, Алтай ауданы, Глубокое, Күршім, Ұлан, Самар аудандарында болуы мүмкін жеті балдық жер сілкінісі. Бұндай кезде көптеген адамдар шошып, шын айтқанда паника басталады, қабырғадағы үлкен үлкен жарықтар пайда бола бастайды. Адамдардың жер бетіндегі өзін өзі тұру балансын жоғалтуы мүмкін, яғни жүре алмай қалады. Бұндай кезде адамдар бір да екі қадам мүлдем аттай алмай қалады. Және сегіз балдық жер сілкінісі. Сегіз балдық бұл Зайсан ауданы, Тарбағатай, Катонқарағай аудандарында болуы мүмкін. Яғни не көріп отырмын, Катонқарағай ауданы ауданынан қосылып отыр екен, сіздерге тыңдауларыңызға болады. Сіздерде сегіз балдық жер сілкіністері болуы мүмкін. Бұндай кезде фотодан көріп тұрғандарыңыздай үйлердің қирауы болады. Яғни кірпіштен жасалған үйлер құлауы мүмкін бұндай кезде. Қабырғаларда жарықтар пайда болады. Және тоғыздан да жоғары балдар бұл Катонқарағай аудандарының кейбір жерлерінде болуы мүмкін. Және бұндай кезде ескерткіштер, мысалы ескерткіш сияқты монументтер құлауы мүмкін осындай кезде. Фотодан көріп тұрғандарыңыздай үйлердің барлығы қирайды. Және 10 балдық бұл үлкен жойқын жер сілкіністер болып есептеледі. Фотодан көргендеріңіздей жер бетінде үлкен өзгерістер пайда бола бастайды. 1 метрге дейін жарықтар пайда болады. Және 11, фотодан көріп тұрғандарыңыздай үлкен апатты жер сілкіністері. Және 12 балдық жер сілкінісі. 12 балдық жер сілкінісін 10, 11, 12 балдық жер сілкінісінде жер бетінде үлкен өзгерістер болады. Яғни жер бетінде мүмкін көлдер пайда болуы мүмкін, өзендер пайда болуы мүмкін, немесе мүлдем бір таулар пайда болып кетуі мүмкін. Литосфералық тақталардың соғысуына байланысты. Бірден 5 метр, тіпті 7 метрге дейінгі жердің ашылулары пайда болуы мүмкін. Яғни
біздің жұмысымыз енді сендерді қорқыту емес, бұл ескерту мақсатында. Және де сендерге ақпарат ретінде айтайын, жер сілкінісін алғаш болып сезетін жануарлар қандай жануарлар екен? Біріншісі жылқылар, екіншісі жыландар, үшіншісі мысық, төртіншісі иттер. Жыландар, егер жер сілкінісі кезінде жыландар жердің, жалпы жыландар жердің астында інінде өмір сүреді ғой. Бұндай кезде жер сілкінісі болар кезде жыландар сезіп жердің бетіне шығып тынышсыз бір мазал ары кетіп сөйте бастайды. Ал жылқылар болса кісінеп өздері шауа бастайды, яғни бір қашықта немесе кісінеп дауыс шығара бастайды. Мысықтар да дәл солай, иттер де дәл солай. Иттер мысалы үріп бір қандай да бір дауыс шығаруы мүмкін жер сілкінісін сезген жағдайда. Бізде мысалы өткенде интернеттен мысалы немесе жаңалықтардан көрген боларсыңдар, Турцияда жер сілкінісі болды ақпан айында. Сол кезде кейбір видеоларда иттердің үруі видеоға түсіп қалған, яғни көшелердегі камераларға иттердің мазасызданып үре бастаған жер сілкінісінен 1 сағат 2 сағат бұрын. Яғни сол кезде иттердің сезгені анықталды, яғни жер сілкінісін сезетіні анықталды осындай кезде. Және жер сілкінісін алдын алу өте қазіргі уақытта бір үлкен проблемалардың бірі болып тұр. Яғни бұны болжап біле алмайтын болып отырмыз қазіргі уақытта. Шынын айту керек, жалпы республика аумағында болсын, әлемдік тәжірибеге сүйенетін болсақ, бұл жер сілкінісінің алдын алу мүмкін емес болып тұр қазіргі уақытта. Яғни мына біздің облыс аумағында тұрған не үш біздің облысымызда 21-ші жылдан бастап сейсмикалық датчиктар орнатылып жатыр. Яғни жер сілкінісінің алдын алуға бұл 30 метр тереңдіктегі жер сілкіністері туралы қасиеттерді жазады, яғни бізге беріп отырады. Не фотолардан көрсеңдер датчиктар. Яғни одан кейін жер сілкінісі кезіндегі сіздердің іс-әрекеттеріңіз. Кешірім өтінем. Жер сілкінісі кезінде бірден ғимараттан тез кету керек. Яғни сіздердің уақыттарыңыз 15-20 секунд ішінде ғимараттан шығып кетулеріңіз керек. Неге? Өйткені жер сілкінісі бір толқын болып қана болмайды. Бір ақ рет болып өтпейді жер сілкінісі. Ол қайталануы мүмкін. 2, 3 немесе 4, 5 толқынға дейін болуы мүмкін. Одан кейін биік ғимараттарда болсаңыздар, лифтіні қолдануға тыйым салынады. Яғни жер сілкінісі кезінде бұл жарықпен, яғни электр көзімен қосылатын болғандықтан жер сілкінісі кезінде свет өшіп қалса, лифтінің ішінде қалып қойсаңыздар, өздеріңізге үлкен ауыр соққы болады. Одан кейін жер сілкінісі кезінде бір қандай да бір ғимараттың ішінде болсаңыз, сіріңке шам жағуға тыйым салынады. Яғни сіздердің үйлеріңізде бір қандай да бір химиялық заттар болуы мүмкін, бензин болуы мүмкін мысалы үйлеріңізде, сондай кезде сіріңке шам жағуға тыйым салынады. Одан кейін лифтіні пайдалануға болмайды, жаңа айтып кеттім, және жоғары қабаттардан енді секіруге тыйым салынады. Одан кейін жер сілкінісінен кейін зардап шеккендер болса көмек көрсету керек. Яғни одан кейін радио хабарламаларды тыңдау керек. Және жер сілкінісі кезінде неғұрлым ашық алаңқайға қарата қашқан жөн. Яғни мысалы сіздер қаланың ішінде болсаңыздар, немесе ауылдың ішінде болсаңыздар да, ауылдың ішінде болсаңыздар, ауылдың шетіне қарата ашық, мүлдем қандай столбы, қандай да бір үстеріңізге құлайтын заттар жоқ жаққа қарата қашқан жөн. Мектептің ішінде болсаңыздар, мектептен тысқары бір 50-60 метр жерге дейін қашып кеткен жөн. Өйткені қандай да бір ғимараттар құласа зақым келтіру мүмкін, астында қалып қоюларыңыз мүмкін. Және тағы да айта кететінім, егер сіздер үйдің ішінде болсаңыздар, әлсіз жер сілкіністері болса мысалы кабинеттеріңіздегі бұрыштарға тұруға болады. Бұрыштар өте мықты болады. Одан кейін айта кетейін, тағы да бір терезеге жақындауға болмайды жер сілкінісі кезінде. Өйткені ғимараттар қозғалуы мүмкін, қозғалғанда терезелер қысылып шағылуы мүмкін. Шағылған кезде сіздерге зақымдауы мүмкін денелеріңізді. Және сіздермен тоқтала кететін болсақ, мына көріп тұрған фотоға,
Жер сілкінісі кезінде әр адамның басында қауіп қатер кезіндегі дайындық сөмкесі деген болады. Яғни тревожный чемоданчик дейміз. Яғни біз қазір осы мақсатта көбіне түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оқушылар болсын, үлкен адамдар болсын, қарт адамдар болсын. Мысалы, қандай да бір төтенше жағдай кезінде ол міндетті түрде жер сілкінісі емес. Мысалы, өрт болған жағдайды тағы да басқа мысалы. Су тасқыны кезінде де осындай қауіп қатер кезіндегі дайындық сөмкесі болған жөн. Бұның ішінде не болу керек? Біріншіден азық түлік, яғни құрғақталған су қойпайы дейміз ғой, құрғақталған тамақтар болу керек, сосын сусын болу керек. Яғни 1-2 литр. 1-2 литр сусын болған жөн. Одан кейін қолшам, ішінде powerbank, яғни зарядтайтын powerbankты барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Сотканы зарядтайтын немесе бір қандай да бір ноутбук зарядтайтын powerbanktар болады, солардың. Одан кейін гигиеналық заттар, яғни тіс щеткасы, паста, сондай сияқты заттар болу керек. Одан кейін дәрі қобдишасы, аптечка дейміз ғой, аптечка болу керек. Содан кейін құжаттарыңыз міндетті түрде. Құжаттарыңыз болғанда дайындап қойсаңыздар, мысалы, құжаттарыңыздың көшірмесін, яғни копиясын сақтап қою керек міндетті түрде. Сосын жылы киімдер ішінде болғаны жөн. Және көріп тұрғандарыңыздай ысқырғыш болу керек ішінде, яғни свисток дейміз ғой, свисток міндетті түрде болу керек. Өйткені ол жер сілкінісі кезінде сіздер жоғалып кететіндей жағдай болса, осы ысқырғышпен ысқырып біздің құтқарушы мамандарға дыбыс сигнал бересіздер. Одан кейін радио қабылдағыш, яғни радио қабылдағыш кезінде радио қабылдағышпен радиомен 101 қазақ радиосы бар сөз жерде сіздерге не істеу керек, қандай әрекет жасау керек екенін міндетті түрде хабарлап айтатын болады. Және мынау тарихи мәліметтер қазір мен сіздерге көрсетейін. Біліп жүріңіздер, естеріңізде үшін. Қазір тостыңыздар. Мынау біздің немелер жер сілкінісі кезіндегі қарқындылықтары жаңа айтып кеттім ғой, апатты қиратушы өте күшті, күшті шамалы болып 5 бөлікке бөлінеді. Және жер сілкінісі кезінде мен сіздерге айта кетерім, ата-аналарыңыздың жанынан ұзаққа шығып кетпеңіздер. Оқушыларға бұл айтарым, ата-аналарыңыздың жандарында міндетті түрде болуыңыз қажет. Және үйдің ішінде болсаңыздар, бір люстраның астына немесе бір газ сақталған жерлерге тығылуға тыйым салынады. Яғни газ баллон дейміз ғой, газ баллонның жанына тығылуға тыйым салынады жер сілкінісі кезінде. Байқаңыздар, ол өздеріңіздің қауіпсіздіктеріңіз үшін. Және жаңағы мен айтып кеткендей қауіпсіздік сөмкесін, қауіп қатер сөмкесін міндетті түрде әрқайсыларыңыз өздеріңізге дайындап қойыңыздар. Ол бүгін бола ма, ертең бола ма, ол төтенше жағдайларды ешкім білмейді, шын айту керек. Яғни сіздердің мектептеріңізде мысалы арнайы шығу жоспары, план, схема дейді ғой, мысалы план, схемалар қазір барып перемен арасында барып көрсеңіздер, мектептен қалай тез шығу керек, сол туралы план, схемалар тұр сіздерде. Яғни мектепке кіргенде оң жақтарыңызда немесе сол жақтарыңызда тұрулары мүмкін. Соны қазір барып перемен кезінде мұғалімдеріңізбен барып міндетті түрде көріп қайтыңыздар. Яғни жер сілкінісі кезінде қандай да бір төтенше жағдай кезінде ғимараттан қалай тез шығып кету керек екені сол жерде көрсетілген. Енді менің айтарым осы, сіздермен байқаңыздар, бұл жер сілкінісі өте бір күрделі төтенше жағдайлардың бірі. Мысалы су тасқынының, өрттің алдын алу мүмкін, бірақ жер сілкінісінің алдын алу әзірге мүмкін емес болып тұр. Сондықтан сақтықта қорлық жоқ. Әрқайсыларыңыз сақ болыңыздар. Бүгінгі естіген ақпараттарыңызды үйлеріңіздегі бауырларыңызға, ағаларыңызға түсінсеңіздер айтып беріңіздер. Бұл мәліметті барлығымыз білуімізге міндеттіміз, шынын айту керек. Барлықтарыңыз аман болыңыздар, сабақтарыңызды жақсы оқыңыздар. Сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңызды қойсаңыздар, чатқа жазыңыздар или аудионы қосып айтсаңыздар да болады. Енді кері байланыс міндетті түрде болу керек сіздермен. Сәлеметсіз бе? Иә, саламатсыз ба? Сұрақ қоюға болады ғой, Айтыңыз, айтыңыз, қоя беріңіз. иә?
Ал, например, сіз ұйықтаса, ана жетістіктеріңіз болса, не істеу керек? Кешіріңіз, дауысыңызды естілмей тұр да, кішкене жақындайсыз ба? Ұйықтап жатқан кезде жер сілкінісі Аха. болса, не істеу керек дейді. Ұйықтап жатқанда жер сілкінісі болса, енді жаныңыздағы, яғни мысалы оқушылар болса, енді ата-аналарын міндетті түрде ояту керек. Сезген жағдайда бірден ата-аналарыңызды оятыңыздар. Одан кейін енді ата-аналарыңызбен бірге сыртқа қашуға әрекет ету керек. Өйткені үйдің ішінде қалуға тыйым салынады. Мүлдем болмайды үйдің ішінде қалуға. Енді оқушылар болса, бірден ата-аналарын оятқан жөн. Өйткені өз бетінше олар әрекет ете алмайды, шынын айту керек. Ата-аналарының нұсқауымен ғана әрекет еткен жөн. Балалар тағы да сұрап отыр, егер жалғыз болсақ не істейміз дейді. Жалғыз болсаңыздар, тағы да айта кетейін, үйдің ішінде мысалы жаңа айтып кеттім ғой, бұрышқа тұру керек міндетті түрде. Енді далаға шыға алмай қалатындай жағдай болса, үйдің бұрышына тұру керек. Одан кейін немелердің астына мысалы стол дейді ғой, мысалы столдардың астына тығылуға болады. Бірақ ол қандай стол? Әркімнің үйіндегі столды мысалы біз білмейміз. Сондықтан кейбіреуінің үйінде жұқа стол болуы мүмкін, кейбіреуінің үйінде қалыңдау, материал қалыңдау. Мысалы мұғалімдер білетін шығарсыздар, совет үкіметінің кезіндегі столдар өте қалың болған, оның астында тығылуға болатын. Ал қазіргі мына китайский столдардың астында тығылу мүмкін емес, шынында болады. Сондықтан бұрышқа тұруға болады. Одан кейін есіктің бағанасы дейміз ғой, есік ашылғанда рамка дейміз ғой, бағанасына тұруға болады сол жерде, есіктің астына. Ол жерлер мықты болады өте. Жақсы, рахмет. Тағы да сұрақтарыңызды қойыңыздар. Оқушылар, сұрап алыңыздар. Ұялмай. Қандай сұрақ мазалайды сіздерді? Қайырлы күн. Мен Шемонайха қаласынан. Мына өкінішке Сау орай сау. ақпаратымыз дәл оқушылар сабақ уақытында болып жатыр екен. Менің өзім сыным үшін сіз көптеген мәліметтер бердіңіз деп ойлаймын. Осы ақпараттарыңызды бізге мектепке жібере аласыз ба? Біз сынып сағаттарында оқушыларға көрсетсек деп ойлаймын. Презентацияны мен жаңа не көрсеткен? Иә, мына жаңа көрсетіп айтып жатырсыз ғой өзіңіздің ақпараттарыңызды. Соларды жіберуге болады ма деп. Сізде қалай алсақ болады? Болады, әрине алуларыңызға болады, міндетті түрде көрсетіңіздер балаларға, қарсы емеспіз де. Оны бірақ мен қалай, номеріңізді бересіз бе, мен қайда жіберейін онда? Я мен қазір Чаттан, хатта өзімнің нөмірімді жазып қойсам иә, сізге. чатқа номеріңізді Рахмет. жазсаңыз, мен сол жерден алып сізге хабарласатын боламын. Жақсы, рахмет. Тағы кімге керек болса айтыңыздар, номерлеріңізді жазып кетіңіздер. Сұрап ол жер сілкінісі кезінде ол ұялатын зат емес, ертең төтенше жағдай болса өкініп қаласыздар, неге сұрап алмадыңыз деген сияқты сөз. Одан кейін оқушылар, сіздерге айта кететінім айтпақшы, ұмытып кеттім. Жер сілкінісі болсын, қандай да төтенше жағдай болса, өздеріңіз білетін шығарсыздар, 112 немесе 101 номерларына хабарласу керек. Өткен жоқ, бұл жатыр. Бұл жатыр. Енді осы үш болды ғой, кешіріңіздер. Кез келген жағдайда, төтенше жағдай кезінде тағы да айтамын, хабарласыңыздар бізге, ұялмаңыздар. Алыста болсаңыздар, жақында болсаңыздар да хабарласыңыздар. Біздің аудандық болсын, облыстық болсын, қызметкерлер сіздер үшін әрқашан қызмет атқаруға дайын. Оқушылар бар ма сұрақтарыңыз тағы да? Яғни өздеріңіз көргендей, не Турция, Сирияда өте үлкен жер сілкіністері болды. Одан кейін не Пакистанда болды. Интернетте мысалы TikTok-ты көп қолданады ғой, қазір оқушылар көріп те жүрген шығарсыздар. Сондықтан жер сілкінісі кезінде енді абай болу керек міндетті түрде. Енді біздің қызметкерлер де барып сіздерге, мысалы қазір бүкіл ауданның оқушылары қосылып отыр, біздің қызметкерлер де барып өткізетін шығар сіздерге енді алдағы уақытта деп ойлаймын. Біз жіберуге тырысамыз әрқайсыңызбен кездесулер ұйымдастыруға. Сол енді мен айтатын, назарларыңызға рахмет енді. Сұрақтар жоқ қойдым деп ойлаймын, күтіп отырмын. Бар болса қойыңыздар, мен күтейін сіздерді.